Қазақтың мақал мәтелі, казахские пословицы и поговорки. Артық сөйле, кем сөйле, таразыдай тең сөйле. Хоть в словечках, хоть в словесах, взвешивай речь свою на весах. Ақылды байқап сөйлер, ақылсыз шайқап сөйлер. Речь мудреца остра, но скупа, речь же глупца болтлива, тупа. Аяғы жаман төрді былғар, аузы жаман елді былғар. Грязный сапог пачкает порог, поганый рот портит народ. Көп сөйлеген, я жолдасынан, я құрдасынан айрылады. Пустомеле лишается либо ровесника, либо сверстника. Мақтаған жеткізер, шаққан өлтірер. Хвала доведет, укус убьет. Аңдамай сөйлеген ауырмай өледі. Говорящий без оглядки погибает без недуга. Ағадан ақыл, атадан нақыл. От брата ум, от предков разум. Бас кеспек болса да, тіл кеспек жоқ. Можно голову отрезать, но нельзя отсечь язык. Орынсыз сөз орға жығады. Неуместность слов валит в ров. Реген ауыздан шіріген сөз шығады. Разложившийся рот гнилые речи выдает. Сценарийдің авторы аударған оқыған Бекет Қарашин. Автор сценария, переводчик, чтец Бекет Қарашин.